израильде ланкестер үшін өлім жазасы еңізілу мүмкін үкімет комиссиясы тиісті заң жобасын мақылдады. Талған құжат енді бірінші наурызда парламент қарауына ұсынылады алайда біріккен ұлттар ұйымының үмінің қорғаушылар Израилда бұл қадамнан бас тартуға шақырып отыр өйткені ең қатал жаза ел аумағындағы ақшылық топтарға қарсы әділетсіз қолданылуы ықтимал айта кетейік израильде қазір мемлекетке сатқындық жасаған геноцид тудырған және бүкіл адамзатқа қарсы ауыр қылмыстар жасаған адамдарға ғана өлім жазасы бекітілген